Өзге де ақпараттар. Әр салада бір мамандықты өмірлік асық етіп, бір кәсіпте қызмет етіп жүрген жандар жетерлік. Алайда күні-түні қоғамдық тәртіпті қадағалап, отбасындағы бірлік пен тыныштықты сақтап жүру әркім көтере бермейтін жауапты міндет. Осындай қиындықтарға қарамастан, бүгінде полиция қызметінде отбасылық жұп болып қызмет етіп жүрген Әли Аманғазұлы мен Мадина Исинева бар. Өмірін адамның қауіпсіздігін сақтау, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету жолын арнауды өмірлік мақсат еткен Әли Аманғазұлы болашақ жарын осы салада жолықтырған. Олан қадалдықты берілген жауап тісті абыроймен атқару басты ұстанымымыз дейді. Күзет қызмет басқармасы бұл бізде Қазақстан Республикасының қызметтік қауіпсіздік объектілерде қызмет жатқарамыз. Оның ішінде кіретін болсақ, облыстық әкімшілік бар, облыстық прокуратура бар. Бізге былай орысша айта кететін болсам, стратегический объекттер көп болу. Ұлттық банк бар, сол жерде қызмет атқарамыз. Және Қазақстан Республикасының заңдарымен бағынып жұмыс атқарамыз. Барша әріптестерімді Қазақстан Республикасының полиция мерекесімен құттықтаймын. Барлықтарыңызға зор денсаулық, жұмыстарыңыз жемісін, отбасылық бақытты тілеймін. Әли Аманғазыұлының жұбайы Мадина Исинова сегіз қырлы бір сырлы жандардың қатарында. Ол домбыра құлағында ойнап, әуелетіп ән салудың шебері. Родилась в селе Ульяновка. Менің туып өскен жерім үлкен Нарын аудандағы Ульяновка ауылы. Бұрындары музыка пәнінен ұстаз болып та қызмет атқардым. 2009 жылдан бастап осы ішкі істер органда жұмыс істеймін. Жұбайым Әлимен осы қызметтік салада таныстық. Қазір үш баланы тәрбиелеп отырмыз. Әрқашан бір-бірімізге қолдау білдіріп, демеу болып отырамыз. Жұмысымыз өзімізге ұнайды. Полиция қызметкері халықтың қорғаны, қылмысты ашуда, қауіпсіздікті сақтауда полиция қызметкерлерінің еңбегі зор. Әли мен Мадина үшін полиция абыройынан биік ештеңе жоқ. Жастар отбасы мен құқық қорғау саласында бірге қызмет атқаратындықтарын мақтан тұтады. Фатима Тілханқызы, Тимур Ойчиский, Алтай, ақпарат.